Кешегі демалыс күні түнде Шымкентте ірі жол апаты тіркелді. Қонаев даңғылының бойында Алатау мейрамханасына жақын жерде Lexus және Mazda көліктері соғысып қалған. Mazda көлігі жүргізушінің айтуынша, ол өрт сөндіру бөлімінен шығып, Қонаев даңғылына оң жаққа бұрылып, 90 көшесін бетке алып кетіп бара жатқан кезде Lexus артынан келіп ұрған екен. Мінекей мен светофорға тоқтадым. Сөйтіп светофор сол жағынан келіп жүріп, қаласаға шығып келе жатқан жерінен міне 180-ден келіп ұрды міне. Тормозды мынау түстері міне 1 километр 500 метрге шейін тұр міне. Міне сызығы тұр, сызығын түсіріңдер. Соққының қатты болғаны соншалық Mazda көлік аударылып кетті. Абырой болғанда адамдар аман қалды. Дегенмен Mazda көлігінде отырған жүргізушінің қызы жарақат алып, оны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Lexus көлігі де қатты бүлінді. Оның жүргізушісі де жарақат алған деген ақпарат бар. Қазір осы мәселенің мән-жайын полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Автокөлікке қатысты тағы бір оқиға қаланың орталық көшелерінің бірінде тіркелді. Полицейлер мына жүргізушіні тоқтатып, құжаттарын тексермек болғанда спирттік ішімдіктің иісі шығып тұрған байқайды. Сол себепті жүргізушіні облыстық наркологиялық диспансерге алып келді. Тексерудің нәтижесінде бұл жігіттің жеңіл дәрежеде мас екені анықталған. Көзін жұмды, басын шалқайтыңыз. Тұрыңыз қой. Қозым құшаңыз. Қолына? Құтырыңыз. Осы оқиға байланысты жүргізушінің үстінен хаттама толтырылып, ісі сотқа жөнелтілді. Шымкентте кезекті рет өрт оқиғасы тіркелді. Бұрынғы Толстой көшесіндегі ескі зират өртеніп жатыр. Оқиға орнына дабыл бойынша екі арнайы техника мен 9 өрт сөндіруші шұғылаттанады. Мұнда қураған шөп жанып жатыр. Тілсіз жау шамамен 300-400 шаршы метр жерді қамтыған. Күннің ыстығы да жалынның шарпуына сеп болуда. Өрт сөндірушілер жедел қимылдап жүріп, 40 минуттың ішінде тілсіз жауды ауыздықтап, тағы 20 минуттан кейін өртті толық сөндірді. Абырой болғанда жарақат алған адамдар жоқ. Қазір өрттің неден шыққаны анықталу үстінде.